Елбасының Қазақстан 2050 стратегиясында ұлттық экономиканы жаһандық ортаға қосу сонымен қатар ел ішінде өңірлерге қарай қадам жасау қажеттігі айтылған болатын. Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ Түрік университетінде осы мәселелерге арналған халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған еліміздің әр өңірі мен Түркия, көршілес Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан мемлекеттерінен ғалымдар қатысты. Жиында елімізде жүзеге асып жатқан индустриалды инновациялық даму бағдарламасының өңірлерге қатысты тұстары талқыланып, тың жобалар кеңінен сөз болды. Елбасы Қазақстан 2050 стратегиясында шағын және орта бизнестің экономикадағы үлесі 2030 жылға қарай ең аз дегенде 2 есе өсуге тиіс, және отандық тауарлар бәсекеге қабілетті болуы керек деген еді. Түркістандағы ағаш өңдеу цехі осы бағытта дамып келе жатқан кәсіпорын. Кәсіпкерлер жақында бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы қаражат алып, өнім түрлерін көбейтуге мүмкіндік алды. 14% өзі, соның 7%-ін мемлекет субсидия беріп жатыр, 7%-ін өзіміз әр айда графикпен банкқа қайтарып отырмыз. Жалпы кредиттің көлемі 20 миллион. Сөйтіп қазір құдай қаласа 70-80 адам уже жұмыс істеп жатыр. Ал енді 70-80 адамның қазаны қайнап жатыр деген сөз. Бұрын тек жиһаз өндіріп келген кәсіпорын енді экологиялық таза отын түрін шығаруды да қолға алыпты. Яғни ағаштың ұнтақтарында кәдеге жарата бастаған. Еуропада дамыған бұл нәрсе. Брикет барлық отын түрінде барлық жерде үйге, теплицаға, моншаға барлық жерде қалдығы жоқ. 0,01% күл түседі. Жылу көмірдің жылуын береді. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік университетінде өткен жиында Қазақстан 2050 стратегиясындағы өңірлерді дамытуға байланысты мәселелер сөз болды. Ғалымдарды әсіресе инновациялық жобалардың ірі мегаполистерде ғана емес, әр ауылда жүзеге асуы мазалайды. Ол үшін оқу орындарында да игі бастамалар қолға алыныпты. Біз қазір 300-ден астам жобаны жинап алып, өзіміз сараптан өткізіп, оның 100-ден астамын халықаралық қаржы ұйымдарына, жаңа ғылыми бақтарға проект ретінде ұсынып отырмыз. Алғашқылар қолдау табылып, қазір халықаралық ұйымдардан осы жаңа жылдың басынан бастап қаржылы бөлетін деген жақсы хабар бар. Жел энергетикасы, сөнген жаңағы күн сәулесінің энергиясы, биотехнология және мынау көгалдандыру, сөнген мынау бау бақша өнімдері деген сияқты осындай бағыттар басын алады. Жиында жаңа индустриалды инновациялық бағдарламаға енген кәсіпорындарға мамандар әзірлеу мәселесі де сөз болды. Осыған байланысты халықаралық университетте 100-ден астам оқу жоспарлары қайта қаралып, өңірдің даму ерекшеліктеріне сәйкес жасалған. Осы тәжірибені кеңінен таратуда көзделіп отыр. Болат Көкенайұлы, Нұрмахан Мұсатов, оңтүстік Қазақстан облысы, Түркістаннан.